Шахарымызда жер астында орналасқан шахта музей ашылды. Ашылу рәсіміне облыстық білім басқармасының басшысы Асхат Аймағамбетов қатысты. Жасанды кеніш 1981 жылы Қарағанды тау-кен және өнеркәсіп колледжі студенттеріне кәсіби іс тәжірибеден өтулері үшін салынған. Ал Экспо 2017 көрмесі қарсаңында тәжірибе алаңы музейге айналды. Енді кез келген қала тұрғыны мен қонағы 15 метр тереңдікке түсіп, кеншілердің жұмысымен жақынырақ таныса алады. Шахтаға түспес бұрын келушілерге Қарағанды көмір бассейнінің тарихы таныстырылады. Бұдан кейін сақтық ережелері түсіндіріліп, арнайы жұмыс киімдері беріледі. Бәрде шынайы қызметтегідей. Музейдің нағыз шахтадан айырмашылығы жоқ. Мәселен, мұнда да адамдар жер астына жедел сатымен түседі. Келген қонақтар кеншілердің жұмысымен танысып болғаннан кейін оларға түскі астар атылады. Ас мәзірінде қара нан, шұжық және де міндетті түрде пияз болуы керек. Просто получилось очень интересное. Біздің колледжді көненің көз деп татайды, себебі мұнда ескі болса да жұмыс істейтін комбайндар әлі бар. Бұл құрал жабдықтарды бұрын соң тек оқушыларымыз көре алатын болса, енді барша адамның келіп тамашалауына мүмкіндік туындап отыр. Музейге келушілерге сондай-ақ аталмыш саланың батырлары еңбегерлерінің ерліктері де таныстырылады. Шахта мұражайында кеншілер шаһарын әлемге танытқан рекорд орнатқан комбайн бар. Бұл комбайн қаламыздың оқу ордаларының бірінде жасалып шыққан. Небәрі 31 күн ішінде 2250 метрге дейін қазып өткен құрылғы бүгінде жәдігерге айналды. Музейге келген қонақтар үшін комбайнды іске қосып жұмысымен таныстырды. Шахтаның өзі 100-ден астам шаршы метр аумақты алып жатыр. Мұнда көмір бұзатын, өңдейтін кәдімгі жабдықтардан еш айырмашылығы жоқ аппараттар бар. Комбайндарда пластмасс манекендер жұмыс жасайды. Қараңғыда бұл манекендердің тірі адамнан еш айырмашылығы жоқ. Әр құрылғыда аты жазылған жапсырма қағаздары да бар. Егер де ұялы телефонның камерасына осы жапсырманы түсірсе, смартфонда үш тілде ақпарат пайда болады. Изготавливались вручную. Манекендерді арнайы тапсырыс беріп жасаттық. Олардың адамнан айырмашылығы жоқ. Тіпті бет әлпетіндегі эмоцияда барынша кеншілерге ұқсайды. Және де өздеріңіз білетіндей кеншілердің көзінің айналасы үнемі қарайып тұрады. Сол себепті манекеннің де көзінің маңы көмірдің қарасы шыққандай қарайған. Шахтаны музейге айналдыру үшін 25 миллион теңге жұмсалған. Жобаны дайындауға 3 жылға жоқ уақыт кеткен. Аталмыш мұражайда Польша елінен әкелінген комбайндарда жұмыс жасап тұр. Мұнда келушілер тарихи ақпараттарды тек қана гидтардан естіп қана қоймай, арнайы орнатылған плазмалы экраннан деректі фильмде тамашалай алады. Келген қонақтар мен қала тұрғындарына экскурсия соңында сертификат қағаздары табыс етіледі. Қарағанды – это шахтерский город, наши туристы всегда интересуют. Қарағанды кеншілердің отаны деп аталғандықтан мұнда келушілерге кеншілердің жұмысы өте қызықты. Әрине қонақтар ендігі мұражайға келіп, нағыз кеншінің кім екенін, жұмысы қандай екенін біле алатындығы қуантады. Нағыз шахтаны бұрын кіріп көруге болмаса, енді сондай мүмкіндік бар. Бұл шахтаға осыдан 3 жыл бұрын келгенмін, мүлдем бөлек мекеме болды. Қазір адам танымастай өзгеріп кеткен. Әзірге шахтаға экскурсияға билеттерді туроператорлардан ғана сатып алуға болады. Мұражайдың өзінде билеттер сатылмайды, себебі бұл оқу ордасы болғандықтан мұнда коммерциялық жұмыстарға жол берілмейді. Жақын арада ұйымдастырушылар билет мәселесін шешеміз деп отыр, ал билет құны 500 теңгеден аспайды деп жоспарланып отыр. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.